Тәтті ұйқыдан енді оянып, арнамызға қосылған барша көрермендерге қайырлы таң. Қазір мен студияда жалғыз емеспін, ортамызды толтырып, мейманымыз келді. Ендеше таныс болыңыздар. Елордада өткен 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойынында атадан балаға мирас болыпқан Бекзада құсбегілік өнерді жалғастырып, бақ сынап, қола медаль иеленген жерлесіміз Арман Қошқаров бүгін бізде қонақта. Қош келдіңіз студиямызға. Ең алдымен осы дүбірлі дода туралы сөйлессек. Алған әсеріңіз қандай, қалай өтті? Дүбірлі додада енді Қазақстан бойынша отбор дейді, ол іріктеуден 3 бүркіт өтті. Астанадан, сосын Шығыс Қазақстаннан, сосын Атыраудан 3 бүркіт өтіп, сол 32 күн іріктеу болды. Оқу жаттығу болды. Сол оқу жаттығуда дайындалып, соған Астанада көшпенді ойына қатыстық. Сол сезім Қазақстан абырой болғанда 1-2-3 орын Қазақстан алды. Құтты болсын жеңісіңіз. Бұл да енді сіздің осыған дейінгі сонау неше жылдан бергі жемісіңіз еңбегіңіздің. Жалпы жарыс барысында 2500-ге тарта спортшы қатысқан екен, 90-ға жуық мемлекеттен. Бұл жерде өзге елдердің құсбегілік өнері қандай ерекшелігімен көрінді? Өздеріңіз тәжірибе алмасқан шығарсыздар? Иә, бізде бүркішіліктен 11 елден қатысты. Венгрия бар, Россия, Қытай, Қырғызстан, Америкадан. Сол енді тәжірибе айналысқанда оларда көбінесе электроника жағынан, оператор жағынан, бүркіттен охоталарын, ұшқандар жағынан қатты түседі оларда. Жарыс барысына келсек, олар жарыста, оларда кейбір елдерде бар, біз сияқты секундқа жарыстырмай, олар аңға салып жарысады. Бізде көшпенділер ойыны болғаннан кейін аңдарды алып тұстап, ерекшелік сол болды. Қолға шақыру 500 метрден, сосын шырғаға салу дейді, шырға деген түлкінің терісі, соны электронды шырға дейді, оны муляж дейді олай қанда. Сонымен секундқа тартады 300 метрден, соған қанша уақытта тез арада барады, соған байланысты бағасы шығады. Соған секундқа жарысып, содан бұйырғаны Қазақстанға 1-2-3 бұйырды. Жалпы негізі жарысқа 2 бүркіт дайындаған екенсіз, е? Иә, 2 бүркіт дайындадым. Екеуінің қайсысы енді жазда бұлар түлекте отырады ғой. Жазда түлек деген уақыт ол қанаттарының, құйрықтарының қауырсындарын ауыстыратын уақыт ол. Ол уақытта құсты мазаламайсың ғой. Жарыс ерте басталғаннан кейін, сбор болатын болғаннан кейін 2 бүркіттің қайсысы дайын болады екен, қайсысы ұшқырлау болады деп, сол екеуін дайындап, ішінен нарын деген құсым ұшқырлау болып шықты. Сол құсымды қостым жарысқа. Қандай кезеңдер болды жарыста? Жарыста сол екі, негізі біздің өзіміздің Қазақстанда болатын жарыста, турнирларда бірінші қолға шақыру, сосын шырға тарту, сосын қоян, сосын түлкі, финалда шибөрі или қасқыр болады жарыстарда. Осы жарыста ережені өзгертті, басқа елдерден келгеннен кейін жаңағы аңдан енді қоспаймыз, тек қана екі ақ жаттығу болады деп жаңағы қолға шақырумен шырғамен ғана шеше қойды ғой. Жарысқа дейін қанша уақыт дайындалдыңыздар өздеріңіз? 33 күн сборда болдық, жарыста 2 күн, сол шамалап 40 күн дайындалдық қой. Қиын болған жоқ па? Күнде енді 2000 атпен шығасың, таңғы ас ішіп аласың, таңғы астан кейін бүркітті алып қолыңа атқа мініп шығасың. Атқа мінген деген бұл бүркіт жаңа түлекте отырды дедік қой. Түлектен кейін бұл семіз болады да. Соны алып атпен жүріп, кішкене былай айтқанда жаттығу ғой. 4-5 сағат жүріп келесің, обедке 3-4 сағат жүріп келесің. Сол тренировка болады. Түстен кейін, түскі асыс келген, кешкісін тағы да атпен шығып қойдың. Сонымен бұның арты салмақтарын жоғалтасың да. Сосын кешкісін кешкі салқымен ұшырасың. Сонда жаттығулар күнде сол істейтін. Бүркітті баптап, құсбегілікпен айналысуға қашан шешім қабылдадыңыз? Жалпы не түрткі болды? Құсбегілікке менің әкемнің бала кезіндегі арманы болған екен. Әкем Ақтөбе қаласында туылған, Ақтөбе облысында Ырғыз деген ауылда. Сол жақтан бала күнде армандаған, сол Алматыға көшіп келді. Әкем осы құсбегілікті Әбілқақ Тұрлыбаев деген ақсақал бар. Сол кісіден үйренген. Содан кейін енді әке көрген оқжанат, шеше көрген томпішет деп көргенімізді істеп, әкем мен енді самалы бір 6-7 сынып оқығанда әкем қаршыға деген құс алып берген маған. Балам осыны ұстап үйрен деп. Содан өсе келе уже үлкен құстарға ауыстым, бүркіт ұстап, сол бүркіт салып. Сол ерте келдік құсбегілікке, әкемізден көргеніміз деп. Қазір жалпы қолыңызда тұрған бүркіт неше жаста? Мынау менің шәкіртімнің бүркіті 2 жаста бұл. Жарысқа енді қатысып жүрген бүркіт. Кеше жарыста орын алған бүркіттер ертең бұйырса осы алдыңғы айдың 10 күні Озанбай деген Шығыс Қазақстан жарыс болады, соған дайындап жатырмын. Алматыда олар сборда дайындап жатырмыз. Мынау шәкіртімнің бүркіті 2 жастағы болған.
екі жаста. Қалай баптап күтесіз бүркітті? Өзің ерекше күтімі бар шығар? Немен тамақтанады? Бүркіттердің мінездері болады. Біреу кішкене қыршаңқы келеді, біреу адамға бауырмашылы келеді, біреу кішкене қашаған келеді. Соның әр бүркітке әр түрлі подход жасайсың ғой. Оларды таңның атысымен құс ұйқыдан тұрғаннан бастап еңбектенесің, атқа мініп, атпен шығып, қырқаға шығасың. Жарысқа шығып бастамыз, қырқаға шығып, тау айналып, тас айналып деген сояққа шығып, сонымен кішкене бүркіттің сен оның досы екеніңді, ол табиғаттың аясында аңға салып ақырындап сөйтіп барып келтіресің, сосын ақырындап адамға көпшілікке үйретесің, шуға үйретесің. Енді бұл түз тағысы болғаннан кейін адам көпшіліктен, шудан кішкене қорқатын болады да. Соны үйрету үшін жаңағы телевизордың алдына отырғызып қоясың, үйде мафонның алдына отырғызып қоясың, сол кішкене шуға үйретіп, сосын бақытында жарыстарға қатысасың. Қазір үйренген шығар? Бұл енді шәкірттікке үйренген, біраз еңбектенген, үйренген. Қайта келіп отырған біліп отқан сияқты өзі, және жаңа қарап. Иә, сезеді ғой енді. Көрмесе де, томаға дейді, бүркіттің басына кезетін томаға деп атайды. Бұл деген бүркіттің, бүркіт дегенде құс не келеді ол? Үркектеу келеді ол. Соның көзіне томаға кигізгеннен кейін көп нәрсені көрмеген тыныш отырады да. Көбісі айтады ол, томаға не үшін кигізеді деп. Бұл бірінші тыныш отыру үшін, екінші шошымау үшін. Өз-өзін қорқытып шошытып алады да өзін. Сосын томаға кигізеді. Бүркітті негізі балапан кезінен баптайсыз ба, әлде қанаты қатайған күтесіз бе? Бүркітті негізі балапан кезінен де баптауға болады. Түзден ұстап, түзден 2-3 жаста бүркітті де баптауға болады. Біреу қол бала деп айтады, ұядан алғанда. Табиғаттан ұстаған түз бүркіт деп атайды. Екеуін де ұстап дайындауға болады. Бүркіттің ол адамның жаңағы құспен қарым қатынасына байланысты. Кейбір бүркіттер бір айдың ішінде, екі айдың ішінде адамға үйреніп кетеді. Кейбіреулер жылдап адамға үйренбей қашағанда болады енді. Соған байланысты адамның өзінің шеберлігімен құстың менталитетіне байланысты шығар. Бір-бірімен, екеуіңіздің бір-бірімізбен байланысыңыз да жақсы шығар енді. Сізге үйренгендіктен қазір неше уақыт қасыңызда жүреді? Бүркіт былай айтқанда өзінің үйдегі балаңыз сияқты күні кешке дейін қасында болады ғой. Үнемі бақылауда ұстайсыз? Үнемі бақылауда. Бұл енді есіктің алдында ырғақ дейді, аспа деп атайды, сол жерде отырады, үйдің алдында отырады. Сен өткеніңді көріп отырады, тамағын бересің. Қолың сәл босап кетсе, аңға шығып кетесің. Күні кешке дейін қасында болып айтқанда. Өйткені бұл шөбін салып қойып, ат сияқты қораға қамап қойып, байлап қойып жүрсе, бұны кешке дейін қарап отырасың балаң сияқты. Тамақ беретін уақыты болады, қанатын жаздыратын уақыты болады, жүріп қайтатын уақыты, ұстап отырып сипалайтын уақыты болады. Соның бәріне уақыт бөлесің. Арнайы күтім, шыдамдылықты қажететін шығар. Қанша рет тамақтанады күніне? Күніне екі мезгіл тамақ беруге болады, болмаса бір мезгіл тамақ беруге болады. Енді былай қарасаң, мен аңға шығатын болсам, сол бір күн бұрын кешкісін етті шайып беру деп айтамыз енді. Бөртпелеп деп айтады кейбір жерде. Соны суға шайып береміз да, қаны жоқ, ет қаны дейді. Келесінің таңда аңға шықсам болады. Аңға шықпайтын болсам, таңертең бір ұшырып қоямын да, шамалы ет беріп, кешкісін шайып тағы да молырақ берсем болады. Солай да болады. Екі мезгіл. Жаздың күні түлекте отырғанда тек тойдырып қана отырасың. Күніне бір 600-700 грамм ет жейді. Ол кезде жаңағы қанат қауырсын ауыстырудың күш керек қой. Соның бәрін тыстағаннан кейін қанат қауырсынын қайтадан орнына шығару керек қой. Сол үшін жазда бұны семіртіп ұстайды да. Қанша келі тартады сіздері? Енді шамалап 4 жарым килограмм мен 6 килограммның айналасында болады. Ауырлық бар шығар қолға. Мынау енді балапан бүркіт, бұны шамалы салмағы 4 жарым 5 килограмм деп қояды. Ұстап көруге бола ма? Болады әрине. Ата дәстүрге жалпы қазір жастардың қызығушылығы қандай? Сіздің өзіңіздің ізбасарларыңыз да бар шығар. Бұны бүркітті, бүркіттей мінезі бар. Оның солы жүрген жерінде қойған мақсатына жете білетін адам ұстайды бұны. Бүркіт деген бірінші бүркіт ұстау үшін адамда мінез керек та. Еренбеу керек. Қай уақытта бүркіт болғаннан кейін оған сен уақыт бөлу керексің, соны білу керек біріншіден. Уақытты бөлу керек екен. Содан кейін бүркіт ұстаған адам ол көп нәрседен алшақ болады. Ішімдіктен, шылым шегуден деген сияқтылардан алыс болу керек. Сосын ол үнемі атқа мінетін адам болу керек. Атқа міну білетін жігіт болу керек та ол. Ат, бүркіт, тазы, ит деген үшеуі бір бірімен ажырамас нәрсе да. Дүние үшеуі. Бүркіт ұстайтын шәкірттеріміз бар. Көбінесе мына қазір школдар ашылып жатыр, клубтар ашылып жатыр ғой әр облыста. Бір байқанда жаттықтырушы болсаң, ода екі группа болады. 8 баладан, 9 баладан екі группа болады. Сол балаларға ең үйрететініміз бірінші балаларды ерінбеу керек. Жаңағы телефонда кешке дейін отыратын,
үйден шықалмайтын бала емес, ол еркіндік жақсы көріп, табиғат сүйетін бала болды. Атқа отыру, еркін атта отыру білу керек. Ең бірінші бүркітке келген баланы атқа отырып үйретеді бірінші. Өйткені бүркіт ұстау үшін атпен жүреді. Атқа отырып үйреніп, табиғаттың аясында жүретін бала атта емін еркін секіріп түсіп, секіріп мініп кез келген жерде іші қолына бүркіт ұстап отырып үйрететін жағдай жеткізгеннен кейін барып аңға шығып, жастарға апарып үйретеміз. Өзінде қызығушылығы да болу керек қой жалпы. Қазір құсбегілерге қойылатын басты талаптар қандай? Жалпы құсбегілерге ма? Или біздің шәкірттерге ма? Жалпы құсбегілерге. Жалпы құсбегілерге бұл ұлттық өнер болғаннан кейін, бұл спорт қазір, спорт қой қазір. Спорт болғаннан кейін бұны көбірек насихаттап, мектептерде жарыстарға шығатын жағдай жасатып, жол мәселесін шештіру керек. Балаларды кешкеден телефонның алдында емес, табиғатқа үйретіп, балаларды тазалыққа, атпен жүріп, ата-бабамыздан қалған кең даланы атың барда желіп жүріп, жер таны дейді, сол біраз жерді аралап, көріп, жақсы жаманды көріп, жақсыны көріп, үйренесің, жаманнан жиренесің дегендей, көру керек біраз нәрсе, жүру керек. Құсбегілік болғаннан кейін, мына жарысқа шығамыз ғой біздер. Жарысқа шыққанда былай ғой, садақ ату болса, ол садағын алады да жарысқа бара береді. Көкпарыш болса, атын машинаға мінеді, жүре береді. Одан кішкене жол мәселесі шешілген. Бізде бүркіттен сен үйден шыққаннан бастап, сен жарысың басталды ғой айтқанда. Сен жол жүресің, неше түрлі сұрақтар қояды. Былай қарапайым адам сияқты такси отырып кете алмайсың, арнайы такси шақыртасың, онымен сөйлесесің, бүркіт бар екенін түсіндіресің, ол одан қорықпау керек. Бүркіт жаңағы саңғырат дейді ғой айтқан, саңғырып қоюы мүмкін. Сосын пойыз мәселесі бар жарысқа шыққанда, ол пойыз мәселесі бір бөлек, ол да шешілу керек, шешілмеген әлі. Былай қарапайым барып бүркітпен пойызға отыра алмайсың. Оның құжаттары керек, оның справкасы керек. Қазір енді жол мәселесі шешілмеді қазір. Сол бір жыл шамасында бүркітпен пойызға жүруге болмайды дегендей сыбыстар шықты. Соған биылғы жарыста енді шешілетін шығар. Биылғы жарыста енді басталды ғой астанада бірінші жарыс. Енді келесі жарыстарда пойыз мәселесі шешіледі деген үміттеміз енді. Шешілмесе кішкене бүркітшілерге қатты қиын соғып тұр. Сол бүркітшінің жарысы жол жүрудің өзі кәдімгі үлкен сынақ қой. Барған кезде жататын жерің бар, ол да бір сынақ. Ол любой үй сені ала бермейді бүркітпен. Қорқады, бала бар, шаға бар дегендей. Ол жататын жерің бөлек, одан кейін жарыстың өзінің жаңағы сынағы бар дегендей. Соның бәріне өтіп төзіп өту үшін біраз мінез керек, қайсарлық керек. Көбісі бастайды да бүркітшілікті. Бір екі кезде пойызда проблема болады, машинада проблема болса, қойшы осы бүркітшілікті деп қиналып тастап кетеді. Мына бүркітшіліктен жүрген барша бауырларыма айтамын да, ер жігіт, мінез жігіттер де бір бастағаннан кейін соңына дейін апаратын жігіттер ғой, риза боламын да. Жаңағыдай жолдағы жүріс проблемалар, анау мынау, соның бәріне шыдап құсбегілікті дамытамын деген жігіттер нағыз ер жігіт деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз, келісемін толықтай. Жалпы өзіміздің жерлесіміз иә? Иә. Қазіргі жолыңыз Алматыда. Қазір айтқанда бізде енді чемпион алдымызда үлкен турнир бар, Бозанбай деген ауылда, шығыс Қазақстанда. Соған дайындық болып қазір өзім ученикттерім бар ғой, шәкірттерім. Соларға бүркіттер табыстап кеттім. Солар қазір Алматыда. Бізде мына бүркіт деген өзі таулы жерді, сондай жерді жақсы көреді ғой ұшқанды. Атырау жерінде кішкене дайындау, кішкене қолайсыздау жерде, жазықтау. Жаңағы біздің жарыстың бәрі өтетін жер биік тауларда өтеді да. Сол биік тауларда болған соң бүркітті сол жерде ұшырып дайындаған дұрыс та. Сол енді осыдан кейін үш жарыс қатарынан тұр. Сосын бүркіттер Алматыда. Ученикттерім бар, інім бар дайындап жатқан. Соларға тапсырып кеттім. Мен бұйырса бір екі күн Алматыға барып жарысқа дайындығымызды жалғастырамыз. Ұлттық осы спортты дамыту үшін, таныту үшін алда қандай шаралар өтілуі керек деп ойлайсыз? Ұлттық спортты дамыту үшін ба? Дамыту үшін көп еңбек ету керек. Мына басқа шетелдегі, мен Катар еліне бармын, сол кезде олар енді ителге деген ұқсайды ғой көбінесе. Бүркітті көргенде бір кейде сұрайды, бұны қалай шетелдіктен көбісі таң қалады да, сіздің ата бабаларыңыз дейді қандай дана болған дейді, сұрайды да аспанда ұшып жүрген құсты қолына үйретіп өзіне серіктес қылып сонымен аңға шыққан дейді да. Сол заманда ойлаңызшы, қазір ғой енді бәрі бар кезде ғой, ол кезде не деген дана болған дейді да, ұшып жүрген құсты аспандағы үйретіп дейді өзіне еңбек еткізген дейді да. Соны ол басқа елдерде болса жақсы дамиды, жақсы жаңағы көмектеседі. Біздің Қазақстанда кішкене ол жағынан ақсап қалғанда, бұл бекзада өнерді енді-енді қолға алып, енді-енді ғана жарыстар ұйымдастырып, басқа елдерде кішкене оған құрметті де басқаша қызығып та қарайды. Интернет жағы жүйелерінде рекламалайқында көп қой.
Бізде мұнда Өнербек Жамба деген ағамыз бар. Сол кісінің қарамағын бұлайқы жұмыстамыз, спорт клуб қой. Сол кісі осыдан 2000 жылдары Алматыға келіп, мен әкем Ақтөбенің тумасы негізі. Алматыда құстайындап жарыста болатқан, сол кезде ерінбей келіп, әкеммен сөйлесіп, Атырауда дама тайық деп, үлкен еңбек еткен кісі Өнербек аға деген. Сол кісінің бастаған ізі әлі күнге жалғасып келеді. Атырау бүркітшіліктен бүркіт деп айтатын болса, көбісі Атырауды кішкене сескенеді, өйткені Атырауда әкем еңбектенген, әкем біз жалғасып келатырмыз. Бүркітшілік десек, Атырау десек, кәдімгідей уже білет, бір мектеп үлкен бір өзіміздің былай қарсылас деп айтамын былай айтқанда. Қарсылас деп Атырау келе ма дегендей деңгейге жеткенде ол Өнербек ағайдың үлкен еңбегі деп білемін өзім. Осынау сал серілердің сарқыты болған бұл аңға шығу үрдісінің негізгі қазіргі кезде маңызы қандай, мәдениетте алатын орны қандай деп ойлайсыз? Бұл ең бірінші құсбегінің былай айтқанда құспен байланысы, сосын бұл бүркіт деген құс ана адам баласында жоқ нәрсе бар да, бұл қанағат деген нәрсе жоқ адамда, бұл қанағат деген нәрсе бар да. Бұл табиғатта былай дайын ба айтқанда, табиғатта бұл өзінің керек бір қоянын табиғаттан алады ма, сол қоянды бұзылып кеткенге дейін екі күн соны қораға кете алады да. Күн ыстық болмаса, бұзылмаса, бір күн жеді ма, келесіні қайтып келіп қалғанын жеуі мүмкін да. Соны қанағат етеді. Барып қасқырша бәрін қырып тастамайды. Өзінің керегін ғана алады. Қанағат деген нәрсе бар бұда. Тәкаппарлық деген бар, қырандық деген бар. Өзі салмағы 5 килограмм болып, шамамен салмағы 15 килограммға дейін баратын, шибері болсын, бөрісі болсын, барып жүрегі жетеді соған түсуге. Өзінің салмағынан 3 есе үлкен салмаққа барып түсуге. 3-4 тазы болып, бір қасқырды айналып тірсектеп атады ғой. Барып басып қалмайды ғой қазір, ондай тазылар аз ғой. Бүркіт салмағы 6 килограмм, 5 килограмм бүркіт, өзінен 3 есе үлкен қасқыры ұшқан күйі барып тік кеп, бірге-бірге барып түсетін бүркіттер болады да. Қайсарлықтың мінезі, жүректің белгісі ол, жүрегінің үлкендігі де, денесі кішкентай болған. Қазірдің өзінде тұрысынан ақ, қимыл қозғалысынан жаңағы өзіңіз айтқандай ерекше бір қайсарлық, тәкаппарлықты байқауға болады, иә? Құс болса да, кәдімгі көрініп тұр, былай қарап, басын былай қозғап, кәдімгі өзінің қозғалысының өзі ерекше бір құбылыс екен. Енді біздің студиямызға келгеннен кейін осы Атырау жұртшылығына, тұрғындарына өзіңіздің таңғы тілегіңіз болса? Таңғы тілегім, ерте тұрған еркектің ырысы артық, ерте тұрған әйелдің бір ісі артық демекші. Ерте тұрсаң, Алла тағала несібеңнің молынан береді, еңбек еткен ерінбей, тояды қарын тіленбей демекші. Ерте тұрған қазақ еліне айтарым, атыраулық жерлестеріме айтарым, сіздеріңізге Алла берекесін берсін. Еліміз аман болсын, жұрт тыныш болсын, қазақтың ұлттық спортын көтеретін азаматтар көп болсын, атқа мінетін азаматтар көп болсын. Сол тілегім. Рахмет көп-көп сізге. Алда жеті талай-талай жетістіктерді бағындырыңыздар, аман жүріңіздер. Осынау ұлттық спорт түрін дамытып, Қазақстанның деңгейін көтере беріңіздер. Әумин, рахмет. Алла разы болсын сізге. Құрметті көрермендер, осымен студиядағы меймандарымызбен болған сұхбат аяқталды. Естеріңізге сала кетейік, бүгін бізде қонақта болған дүниежүзілік көшпенділер ойынында қола медаль иеленген жерлесіміз Арман Қошқаров болатын. Ал біз сіздермен қоштаспаймыз, ары қарай әдемі ән бағдарламамызды жалғастырады.